қос көлім ауылым ай. Кім ойлапты болар деп бәрі болай. Елге барсам ескүйдің орнын сипап, жан жүрегім жылайтын ауыры бай. Әлі күнге есімде осы арада, шешем жүрген ет асып шошалада. Қыдыр қонып төріңе қонақ толып, құттарған едің босағаңа. Қарсы алған біз қаншама ақ таңдалдан, қайран күндер қуантқан шаттандырған. Мен туыппын осы үйде сонау жылы, әкемді де осы үйден аттандырғам. Әкемді де осы үйден аттандырғам. Қабырғасын қайыңнан бұрап салған, шаңырағым-ай киелі шуақ тамған. Әкем кетіп келмеске келмеген соң, көте-көте иесін құлап қалған. Елге келсем қу жаным құлазиды, салсам деушем жаңартып мынау үйді. Туған үйді құлатқан қала екен, зиратты да қиратқан күнә дейді. Әне ескі ел жұртым, міне көшем, үйім болса осылай жүдемесем. Біздің үй жоқ баяғы қонатұғын, моласына әкемнің түнемесем. Моласына әкемнің түнемесем. Арманымды қамшылап намыс күнде, жаны ұшырғам жете алмай алыс күнге. Туған жерді ұмытпа деп қоштасқан, әкем марқұм жатқанда әл үстінде. Төбелер ай тіріге тіл қатпаған, обалар ай өліні құндақтаған. Бабам жатқан, әкем мен анам жатқан, туған жер ай топырағың қымбат маған. Қымбат маған шөбіде бұл даланың, әй өзімде аңғалдау бір баламын. Неге ауылға қоймадым бір үй салып, неге әкемнің ақылын тыңдамадым. Неге ақылын әкемнің тыңдамадым. Бәрін тастап қаптаған шаруаның, ескүйімнің түзеттім шаңырағын. Сағынғанда кеп тұрам зарықтырмай, разы болса жан әке аруағың. Тым болмаса осы елде үйің тұрсын, жақсылыққа тәңірім сүйіндірсін. Ауылдастар әкемнің артында бір ұрпағы бар екенін біліп жүрсін. Апыстық жас мұншақтап көздерімнен ірге тасын қаладым өз қолыммен.
Әке сенің жасыңа жетіп қаппын, 25 жыл өткенін сезбедім мен. Қайран күндер зулаптау сезбедім мен. Жаңа үйде әрқилы әсергеніп, батыр болып кеттім бе шешем болып. Бала құсап қиялдап кеттім түнде, қалатындай бір жақтан әкем келіп. Шүкір, шүкір бұғанда шүкіршілік, берекелі болғайды бұ тіршілік. Өшкен отың жан әке қайта жанып, туған үйден тұр әне түтін шығып. Шүкір, шүкір бұғанда шүкіршілік, берекелі болғайды бұ тіршілік. Өшкен отың жан әке қайта жанып, туған үйден тұр әне түтін шығып.